Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығына сәйкес 2014 жылы 18 маусымда зейнетақы жүйесін одан әрі жаңғыртудың 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасы бекітілді. Осы заңнамаға сәйкес 2018 жылдан бастап әйелдер зейнет жасын 58-ден 63-ке жеткізу көзделген. Бұл 10 жылда жүзеге асырылады. Яғни жыл сайын жас мөлшері жарты жылға ұзартылып отырмақ. Жыл сайын жарты жылдан қосылып отырып, 2027 жылы 1 қаңтардан бастап 63 жаста 1964 жылғы 1 шілдеден бастап туған әйелдер 63 жаста шығатын болады. 1960 жылы 1 қаңтарда дүниеге келген әйел зейнетке 2018 жылдың 1 шілдесінде, яғни 58,5 жасында шыға алады. Ал егерде әйел адам 1960 жылдың 1 шілдесінде дүниеге келсе, онда оның зейнетке шығу жасы 59 жас болады. Мына кестеден нақты қай жылы неше жаста зейнетке шығатыныңызды есептеп алуға болады. 2018 жылғы 1 қаңтар 58,5 жаста, 2019 жылғы 1 қаңтар 59 жас, 2020 жылғы 1 қаңтар 59,5 жаста, 2021 жылғы 1 қаңтар 60 жаста, 2022 жылғы 1 қаңтар 60,5 жаста, 2023 жылғы 1 қаңтар 61 жаста, 2024 жылғы 1 қаңтар 61,5 жаста, 2025 жылғы 1 қаңтар 62 жаста, 2026 жылғы 1 қаңтар 62,5 жаста, 2027 жылғы 1 қаңтар 63 жаста.